Қызметте өсу үшін мемлекеттік тілді білу керек. Жұмыста осындай талап қойылса, кез келген азамат баяғыда-ақ қазақ тілін меңгеріп алар еді. Елбасы мемлекеттік тіл және этномәдени қауымдастықтар атты жиында халықаралық қазақ тілі қоғамының төрайымы осылай деп мәлімдеді. Назгүл Абдрахманқызы басшылық қызметке орналасу барысында үміткерден арнайы емтихан алуды ұсынады. Сондай-ақ қазақ тілін білу деңгейін тексеретін аттестацияларды да жиі өткізу керек деп ой түйеді. Шындап келгенде, жоғарғы басшылардың өзінің тіл үйренуі мұқтаждықтан туып жатыр. Егер жиі-жиі жаңағындай аттестация дейді ғой, кезеңдер өтіп жатса, сіз мысалы мынандай басшы болу үшін тілдің мынандай деңгейде меңгеруіңіз керек деген қажеттілік туса, бәрі де бұрылар еді. Біз Қазақстанның азаматы болғаннан кейін қазақ тілді білуіміз керек. Мына біз биыл исследование өткіздік. Қырғыздардың арасынан 95% қырғыздар қазақ тілді біледі екен. Жас балдар мектепте, мына Астанадағы мектепте 500 бала оқиды. Сол балалардың где-то 97% болып шықты сұрақ.